Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ресми сайты muftiyat.kz ұсынады. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Құрметті тыңдармандар, құрметті шәкірттер, біз сіздермен өткен дәрісімізде имам Науидің өмірбаянына тоқталған болатынбыз. Бүгінгі дәрісіміз имам Науидің әлгі 40 хадис атты еңбегіне жазған кіріспесіне қатысты болмақ. Имам Науи рахимахулла, Алла рахметсін, кіріспесіне Аллаға мадақ, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға салауат пен сәлем айтқаннан кейін бұлай деп айтады. أما بعد فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم من طرق كثيرة بروايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Бізге Али ибн Аби Талибтан, Абдулла ибн Масудтан, Муаз ибн Джабалдан, Абу Дардадан, Абдулла ибн Омардан, Абдулла ибн Аббастан, Анас ибн Маликтен, Абу Хурайрадан және Абу Саид әл-Худридан, Алла олардың барлығынан разы болсын, әртүрлі риуаяттармен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның былай деп айтқандығы риуаят етілді. Мен хафиза аля уммати 40 хадиса من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтқан екен. Кім-дегім үмметім үшін дін ісіне қатысты 40 хадис жаттайтұғын болса, Алла тағала оны қиямет күні фақихтар мен ғұламалардың санатында тірілтеді деп айтқан екен. وفي رواية басқа бір риуаятта بعثه الله فقيها عالما. Пайғамбарымыз басқа бір риуаятында Алла тағала оны фақих, ғалым қылып қайта тірілтеді деп айтқан екен. وفي رواية ابن مسعود رضي الله عنه قيل له ادخل من أي أبواب الجنة شئت. Абдулла ибн Масудтың риуаятында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, яғни менің үмметім үшін дініне қатысты 40 хадисті жаттаған кісіге қиямет күні Алла тағала қиямет күні ондай кісіге жәннаттың қалаған есіктерінен кір деп айтылады деп айтқан екен. وفي رواية ابن عمر, Абдулла ибн Омардың риуаятында кутиба фи зумратил улама ва хушира фи шухада. Ондай адам, яғни 40 хадисті жатқа білген кісі, ғалымдардың қатарына жазылады, әрі шахидтермен бірге қайта тіріледі деп айтқан екен. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه. Хафыз, мұхадис ғалымдар бұл хадистердің барлығының риуаят қанша санатпен келсе де зайыф екендігіне тоқталып өткен, бір ауыздан келіскен. وقد صنف العلماء رضي الله عنهم في هذا الباب ما لا يحصى من المصنفات. Осыған қарамастан ғалымдар, Алла олардың барлығына разы болсын, осы 40 хадиске қатысты көптеген еңбектер жазған. فأول من علمته صنف فيه عبد الله بن مبارك رضي الله عنه. Менің білетіндерімнің арасында ең алғаш 40 хадисті жинақтап қалам тартқан кісі Абдулла ибн Мубарак, Алла о кісіге разы болсын. ثم محمد بن أسلم الطوسي, кейін محمد ибн أسلم الطوسي. ثم الحسن بن سفيان النسائي, кейін حسن ибн سفيان النسائي. وأبو بكر الأجري, одан кейінгісі Абу Бакр әл-Аджурри деген имамымыз. وأبو بكر محمد ибн Ибрахим әл-Асфахани, кейінгі ғалымыз Абу Бакр Мұхаммед ибн Ибрахим әл-Асфахани. Даруқутни, сонымен қатар хафыз имам Даруқутни да 40 хадиске қатысты еңбек жазған. Хаким ва Абу Нуайм ва Абу Абдурахман Сулами. Мына айтып отқанымыз Хаким, Абу Нуайм, Абу Абдурахман ас-Сулами сияқты, Алла олардың барлығына рахметсін.
әйгілі хадис имамдарының барлығы 40 хадис жинақтап белгілі бір тақырыптарда кітап жазған. Абу Саид әл-Малини, Абу Усман ас-Сабуни, Абдуллах ибн Мухаммад әл-Ансари, Абу Бакр әл-Байхақи. Сонымен қатар бұлардың қатарына Абу Саид әл-Малиниді, Абу Усман ас-Сабуниді, Абдулла ибн Мухаммад әл-Ансариді, Абу Бакр әл-Байхақиді жатқызуға болады. وخلائق لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين. Сонымен қатар бұлардың қатарына бұрынғы және соңғы ғалымдардың көпшілігі 40 хадис жинақтап белгілі бір тақырыптарда кітаптар жазған. Алла олардың барлығын өз рахымына бөлсін. وقد استخرت الله تعالى جمع 40 حديثا اقتداء بهؤلاء الأئمة الأعلام وحفاظ الإسلام. Мен де Алла тағалаға жалбарынып, осы әйгілі ислам хафыздарына, әйгілі имамдарға еліктеп 40 хадисті жазуға бел будым. وقد اتفق العلماء على جواز العمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال. Ғалымдар нәпіл құлшылықтарда мұсылмандардың ынтасын арттыратын істерде зайыф хадистермен амал етуге болады деп бір ауыздан келіскен. ومع هذا فليس اعتماد على هذا الحديث. Имам Науидің бұл сөзді айтып отқан себебі, жаңа біз жоғарыда айтып өттік, Имам Науи не деп айтты? Жоғарыда келтірген риуаяттардың барлығы зайыф риуаяттар деп айтты. Ғалымдар арасында зайыф хадистерге қатысты бірнеше көзқарас бар, амал етуге бола ма, болмай ма деген. Алайда ең әйгілі көзқарас мұхадистердің арасындағы нәпіл құлшылықтарда мұсылмандардың ынтасын арттыратын істерде, сауапты істерде зайыф хадистерді қолдануға болады деген көзқарасымыз бар. Имам Науи соны меңзеп отыр. Не дейді? Ғалымдар зайыф хадиспен бір ауыздан нәпіл құлшылықтарда мұсылмандардың ынтасын арттыратын істерді қолдануға болады деп рұқсат бергендігін айтып отыр. ومع هذا فليس اعتماد على هذا الحديث. Олай бола тұра, менің негізгі сүйенетім бұл әлгі зайыф хадистер емес. بل على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة. Менің негізгі сүйенетін нәрсем пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан сахих санаттармен риуаят етілген мына хадистер болмақ. ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Мұнда келмегендер келгендерге естіртсін. وقوله صلى الله عليه وسلم نضر الله امرأ سمع مقالته فوعاها فأداها كما سمعها. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бір хадисі. Менің сөзімді естіп, оны ұғып, естігендей өзгеге жеткізген кісінің Алла жүзін нұрландырсын деген хадиске сүйенбекшімін. ثم من العلماء من جمع الأربعين في أصول الدين. Ендігі келесі мәселе, ғалымдар 40 хадисті айттым жаңа белгілі бір тақырыптарда қозған. Имам Науи соны меңзеп отыр. Ғалымдар мысалы усулуддин, діннің негіздері болып табылатын тақырыптарға 40 хадис жазған. وبعضهم في الفروع. Кейбіреулер діннің тармақ мәселелеріне 40 хадис жинақтап жасаған. وبعضهم في الجهاد. Кейбіреулер джихад тақырыбына қатысты 40 хадис жинақтаған. وبعضهم في الزهد. Кейбіреулер зухдке қатысты, дүниеге мән бермеу, дүниені елемеу деген тақырыптарда 40 хадис жазған. وبعضهم في الآداب. Кейбіреулер әдепте жазған. وبعضهم في الخطب. Кейбіреулер уағыз насихат құтбаларға қатысты 40 хадис жазған. وكلهم مقاصد صالحة. Бұлардың барлығы жақсы ізгі ниеттен туған. радиаллаху ан қасидиха. Бұны меңзеген осындай ниеттер болған адамдардың барлығына Алла тағала разы болсын. وقد رأيت جمع 40 أهم من هذا كله وهي 40 حديثا مشتملة على جميع ذلك. Мен бұлардың ішіндегі ең маңызды бір 40 хадис жинауға бел будым. Жоғарыда келтірілген нәрсенің барлығын түгелдей қамтып өтетін. وكل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين وقد وصفه الله العلماء بأن مدار الإسلام عليه أو نصف الإسلام أو ثلثه أو نحو ذلك. Бұл мен айтатын хадистердің барлығы біздің ғалымдар діннің негіздерінің бірі деп атаған. Немесе діннің тұтастай негізі осы хадиске негізделген, немесе жартысы, немесе 3-тен 1, тағы да басқасы осындай сөздермен сипаттаған хадистерін жинақтауға бел будым. ثم ألتزم في هذه 40 أن تكون صحيحة ومعظمها في صحيحي البخاري ومسلم رحمهم الله. Сонымен қатар мен бұл 40 хадисті жинақтауда хадистердің көпшілігінің сахих хадис болуына үлкен мән беруге тырысам. Әсіресе 40 хадистің көпшілігі имам Бухари мен имам Муслимнің рахимахумулла екеуінде Алла рахмет етсін сахихынан, сахих жинақтарынан болуына үлкен мән беремін. وأذكرها محذوفة الأسانيد. Мен хадистердің сәнәдін түсіріп тастап риуаят етемін. ليسهل حفظها ويعم الانتفاع بها إن شاء الله تعالى. Бұлай жасауымнан мақсат жаттауы оңай болсын, әрі Алла тағала
қаласа адамдарға пайдасы көбірек тисін деген мақсатта осылай жасап отырмын. ثم أتبعها بباب في ضبط خفي ألفاظها. Кейін 40 хадистің соңында әлгі кейбір түсініксіздеу болған сөздерге түсініктеме беріп өтемін. وينبغي لكل راغب في الآخرة أن يعرف هذه الأحاديث لما اشتملت عليه من المهمات واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات. Ақыреттен үміті бар. Ақыретте Алла Тағаланың разылығына бөленем деген кісінің осы 40 хадисті білуі міндетті. Себебі бұл хадистер өте маңызды нәрселерді қамтыған және құлшылыққа қатысты істердің көпшілігін қамтып өткен. وذلك ظاهر لمن تدبره. Бұл менің айтып отырған сөз, бұл кітапты ойланып терең оқыған кісі бұны анық көрінеді ондай кісіге. وعلى الله اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي. Мен бүкіл сүйенішім де, тірегім де, бүкіл ісімді тапсыратым да жалғыз Алла. وله الحمد والنعمة وبه التوفيق والعصمة. Бүкіл мадақ, мақтау, нығмет Алла Тағаланың тарапынан, Алла Тағалаға лайық, тауфиқ және айсмат Алла Тағаладан болады. Осымен біз, құрметті тыңдармандар, құрметті шәкірттер, біз қысқаша имам Науидің 40 хадиске жасаған кіріспесіне тоқталып өттік. Қысқаша айтатын болсақ, 40 хадисті жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан хадисіне байланыстыратын болсақ, 40 хадистің мұсылманның өмірінде алатын орны үлкен. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңа айтып өтті, Алла Тағала оны қиямет күнінде ғалымдардың, фақихтардың қатарында тірілтеді. Немесе оны фақих ғалым қылып тірілтеді. Немесе пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мен оған шапағатшы боламын деп айтуының өзі 40 хадиске деген ғалымдардың үлкен мән бергендігін және әрбір мұсылманның үлкен мән беру керектігін көрсетеді. Имам Науи да осы мақсатта 40 хадисті жазған. Имам Науидің әлгі жоғарыда келтірген имамдардан айырмашылығы, Имам Науи жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінің арасында бүкіл дінді қамтитын, бүкіл діни мәселелерді қамтып өтетін хадистерді жинақтауға тырысқан. Келесі сабағымызда біз Құдай қаласа алғашқы хадистен бастайтын боламыз. Сөз соңында айтарымыз, Алла Тағала баршамызға ең болмаса өмірімізде 40 хадисті жаттап, онымен амал етіп, әлгі пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүйіншілеген сүйіншіге, мақтауға, Алладан беретін сыйға лайықты болуымызды Алладан тілейік. Алла баршамызға соны нәсіп етсін.